Петропавлда женгіл жолмен ақша тапқан 39 жастағы алаяқ құрықталды. Ол ауылдан келген 6 жерлесіміздің сеніміне кіріп, олардың аттарына жедел несие рәсімдеген. Жалпы шығын көлемі 150 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда заң бұзушы уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Жақында полицияға алаяқтың қармағына іліккен бірнеше солтүстік қазақстандық арыз түсіріпті. Жерлестеріміздің барлығы Океан сауда үйінің маңында сан соққан оқиға желісіне тоқталайық. Заң бұзушы ауыл тұрғындарын анықтап, арам ойын жүзеге асыру үшін бұрынғы танысы ретінде әңгімеге тартады. Сөз барысында түрлі сылтау айтып, есеп шотындағы ақшаны алып беруді сұрайды. Бұл істе құжат қажет екендігін түсіндіреді. Бұған кейбірі келіседі. Осы сәтте алаяқ адамдарды кредитомат фирмасының терминалдарына апарып, олардың атына жылдам несие рәсімдейді. Жедел іздестіру іс-шаралар кезіне аталған қылмыс жасаған үшін бұрын бірнеше рет сотталған 1981 жылғы Петропавл қаласының тұрғыны анықталды. Аталған факт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы алаяқтық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіміне енгізілді. Полицейлер тұрғындарға өте сақ болуды және қандай да бір құқық бұзушылық анықталса, бірден хабарласуды ескертеді. Және мамандар адамдарды жеке құжаттар мен мәліметтерді ешкімге сеніп тапсырмауға шақырады. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.